Сәлем достар, бүгін сіздерге мини вупи пай пирожныйын жасап көрсететін боламын. Ол үшін үлкен ыдысымызға жұмыртқамыз бен қантымызды жақсылап араластыратын боламыз. Міндетті түрде миксермен араластырамыз. Оның үстіне біз май мен шоколадты құятын боламыз, алдын ала ерітілген. Тағы бір араластырып аламыз. Енді біздің сухой заттарымызды електен өткізіп, яғни разрыхитель, какао, ұнымызды електен өткізіп, салып араластырып шығатын боламыз. Достар, егер менің каналым сіздерге ұнаған болса, маған лайк басып, комментария жазып, басқа да әлеуметтік желілерде менің видеоларымды таратуларыңызды сұраймын. Міне біздің тестамыз дайын болды. Кондитерский мешокқа салып, пергаментке осылай төсеп шықтым. Міне осылай болып дайын болды, пісіп шықты. Менде қатты көтеріліп кетті, сондықтан мен беттерін сәл алып тастадым. Енді кремін жасайтын боламыз. Ол үшін бізге 33%-дан жоғары сливки қажет болады. Оның үстіне сахарный пудра, яғни қантты ұнтақты саламыз. Оның үстіне творожный сыр, менде калих. Енді үшеуін бірден салып, жақсылап араластырамыз. Бізде осындай өзінің формасын жақсы ұстайтын крем пайда болады. Мына жерде насатканы көрсеткенім түспей қалыпты. Өздеріңіздің қалаған насаткаларыңызды салуға болады. Дайын кремімізді пирожныйларымызға ортасына орналастыратын боламыз. Достар, менің каналымда неше түрлі тәттілердің, тағам түрлерінің рецептілері бар. Басқа да видеоларымды көрсеңіздер болады. Алдағы уақытта көптеген рецепттер шығатын болады. Енді барлық пирожныйларымыздың ортасына осылай кремдерімізді дайындап аламыз. Енді дайын болған пирожныйларымыздың үстіне ерітілген шоколад пен майды осылай аунатып аламыз. Водяной баняда ерітсеңіздер де, былай ерітсеңіздер де болады. Мен водяной баняда ерітіп алдым. Үстіне әсемдік үшін посыпка сеуіп қойдым. Әрлеу жағы өз еріктеріңізде, неше түрлі қылып әрлесеңіздер болады. Әсемдеп дастарханға ұсынсаңыздар болады. Достар, жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Дастарханның көркін ашады. Не осылай болып шықты. Ас болсын, сіздермен болған Айдана.